Биыл 5555 азамат құжат тапсырып, пәтер кезегіне тұра алмаған. Мамандар оның түрлі себептері бар екенін айтуда. Бірі өтініш берген кезде санатын дұрыс көрсетпесе, тағы бір тобының қалада тіркеуі болмаған. Сондай-ақ 5000-ға жуық азамат тұрғын үй алу тізімінен мүлдем шығарылыпты. Оның барлығы егов портал арқылы жүзеге асқан. Мамандар бүгінгі таңда қолға қағаз алып, есік-есікті қағудың қажеті жоқ екенін айтуда. Біз өтініш тапсырған кезде егер де кемшіліктер, қателіктер бар болатын болса, осы қызарып, қызыл немен белгілеп тұрады да, ол азамат кезекке тұра алмайды. Нерде мысалы бірінші азамат мынау өтініш берушінің қызы Шымкент қаласына тіркелмеген, олар мысалы бала шағасын қойған кезде қалада деп көрсетті, бірақ тіркелу басқа жақта болады. Елегінде тұрғын үй тіркелмеген, мысалы үй кезегін тұру үшін артында кем дегенде 5 жылда артында үй болмау керек. Егер үй болатын болса, база берде ол кісінің өтінішін қабылдамайды. Және де мына е-қызмет базасын тіркелмегенде, бұл қазір мына еңбек бюджет мекемелерінде тұрған кезде осы е-қызмет базасында ол азамат тіркелу керек болады. Мына мүгедектігі, бірінші екінші топ мүгедектігі бар деп бізге анықтама береді. Кейбір жалған анықтамалар болатын болса, осы жерде бізде көрініп тұрады. Сондай Қалымжан Әнуарбекұлы биыл Нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасы аясында сатып алу құқығынсыз 1596 пәтерді үлестіргенін айтты. Жыл соңына дейін 1000-ға жуық пәтер кілді табыс етілетінде жасырып қалмады. Оның айтуынша 2-10-20 тұрғын үй бағыты бойынша 224 отбасы әлеуметтік несиелендіру шартымен тұрғын үймен қамтылды. Сонымен қатар 2-10-20 бағытты отбасы кредиттік тұрғын үй бағыты бойынша бастапқы жарнасының бір бөлігіне әлеуметтік көмек ретінде қайтарымсыз негізде жергілікті бюджеттің есебінен бөлінген 100 миллион теңгеге 101 азаматқа тұрғын үй сертификаттары берілді. Жекешелендіру мәселесі де біздің басқармадан өткізіледі. Жекешелендірудің екі жолымен болады. Қалдық құнымен сатып алуға, болмаса тегін алуға. Тегін алуға жекешелендіру санатының өзінің санаттары бар. Бірінші екінші топ мүгедектері, болмаса теріс қылықсыз 20 жыл үзбей қызмет атқарған азаматтар, сонымен жаңағыдай экологиялық зардап шеккен азаматтар өзі бекітілген тізім бар, солар тегін жекешелендіріліп, қалған азаматтар тұрғын үйлерді қалдық құнымен жекешелендіретін болады. Жыл басынан бері 55 адам бізге құжат тапсырған, оның 32-сі өтеусіз жекешелендірілген, ал және қалғаны қалдық құнымен 23 адам жекешелендірілген. Енді мына нұрлы жер бағдарламасы іске асқалы бері осы жерде бір ауыз айтып өткен жөн деп санаймын. 2018 жылға дейін үйлердің бәрі жекешелендіру құқығымен берілген болатын болса, қазіргі 18-19-20 жылы беріліп жатқан үйлер жекешелендіру құқығынсыз беріліп жатқан үйлер. Олар арендалық төлемін төлейді, бірақ жекешелендіру құқығы болмайды. Айта өтейік, жыл соңына дейін 7-20-25, 7-10-20 бағыттары бойынша 4 несиелік үй, 5-20-25 бағыты бойынша Қазақстанның тұрғын үй құрылыс жинақ банкі акционерлік қоғамы арқылы кезекте тұрғандарға 16 несиелік үй, Қазақстанның тұрғын үй құрылыс жинақ банкі акционерлік қоғамы бағыты бойынша банк салымшыларына 6 кредиттік үй пайдалануға беріледі. Нұрлан Пайызов, Нұрланбек Саитов, Саят Асанханов, Нарньюс.